Фариза, Фариза жан, Фариза қыз. Өмірде ақындардың бәрі жалғыз. Шыдай-шыдай ақыры жалғармыз, бірімізден біріміз арылармыз. Біздерді де жоқтайтын жан болса егер, шаң басқан архивтерден табылармыз. Сен мені білесің бе, білесің бе, жаралмаған жан екем күресуге. Жылай жүріп өтірік күлесің де, жүресің де қоясың, жүресің де. Бірі итеріп кеудемнен, бірі шалап, тастағысы келеді күресінге. Фариза жан, сен соны білесің бе? Жанарымды тұманмен тұмшаладым, серіппесі үзіліп тұр садағым. Қазақтың, қазақтың жігітінен дос таба алмай, қыз табылсаң, мен саған мұң жағам.